Бүгін Ақордада президент 6 мемлекеттің елшісінен сенім грамотасын қабылдады. Осылайша дипломаттардың Қазақстандағы қызметі ресми түрде басталды. Бізге инвестиция және саяси диалогты нығайту керек. Өз кезегінде елшілер де ісіне бел шеше кірісетіндерін айтты. Алты елші елордаға келді, Ақордаға енді. Алтауы да өз елдері мен Қазақстан арасында алтын көпір орнатады. Дипломаттарды сән салтанатымен қарсы алды. Өздері де көк туға бас иіп құрмет көрсетті. Сенім грамоталарын президентке тапсыруға келгендер қатарында 5 ер, 1 әйел елші бар. Олар Мысыр, Сербия, Люксембург, Австралия мен Колумбия және Сирия мемлекеттерінің өкілдері. Қазақстан президентіне сенім грамотасын табыстауға мүмкіндік бергендеріңіз үшін алғыс айтамын. Мен үшін үлкен мәртебе. Сіздер қол жеткізген үлкен жетістіктерге қарап қуанамыз. Саяси экономикалық тұрақтылықты сақтау мақсатындағы жұмыстарыңыз өте жоғары деңгейде. Сіздермен достық қарым-қатынасты арттыруға мүдделіміз. Колумбия мен Қазақстанның халықаралық саясатқа қатысты көзқарастары сәйкес келеді. Біздің ортақ және негізгі мақсатымыз мемлекеттеріміздің даму жолында аянбай еңбек ету. Колумбияда Қазақстан сияқты жаһандық жылыну, энергетикалық ресурстар және биологиялық даму сияқты бағыттарда жұмыс істеп жатыр. Мемлекет басшысы дипломаттарды еліміздегі миссияларының ресми басталуымен құттықтады. Қазақстанның бейбітсүйгіш әрі конструктивті сыртқы саясат ұстанатынын айтты. Біз барлық елмен ең алдымен көршілес мемлекеттермен тығыз ынтымақтастық орнатып, жақсы қарым-қатынас жасағымыз келеді. Бұл жолдың табысты боларына сенімдімін. Біз әртүрлі бағытта, соның ішінде экономика, инвестиция салаларында және жақсы диалог тұрғысында ықпалдастықты нығайту үшін қолдан келген шараның бәрін жасаймыз. Қазақстан сіздердің халықаралық аренадағы сенімді серіктесіңіз боларына сендіргім келеді. Жоғарыда аталған 6 елдің де біздің мемлекетпен байланысында алатын орны ерек, демек тараптар қатынасының одан әрі нығаюында елшілердің де рөлі зор. Қазақстан үкіметінен де жан-жақты қолдау болады деді президент. Қасым Жомарт Тоқаев дипломаттармен естелік суретке түсіп, жұмыстарына сәттілік тіледі. Нысаналы ғыл, Жібек жолы.